Шымкент жемқорлықтан көш бастап тұр. Соңғы 5 жылда қылмыстар саны көбеймесе азаймаған. Бұл жайында Қазақстан Республикасы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі Шымкент қаласы бойынша департаментінің басшысы баспасөз брифингінде мәлімдеді. Жыл басынан бері білім және жер қатынастары саласында тексеру жұмыстары басталған екен. Халықты толғандыратын мәселелерді жүйелі шешу мақсатында агенттік еліміздің әрбір өңір үшін сыбайлас жемқорлық тәуекелдерінің арнайы карталарын әзірледі. Шымкент қаласының сыбайлас жемқорлық тәуекелдерінің картасы жүйелі сыбайлас жемқорлық кездесетін 8 саланы, яғни білім, денсаулық, жер қатынастары, тұрғын үй, әлеуметтік қамту, мемлекеттік сатып алу, құрылыс және полиция қамтылған. Жыл басынан бері білім және жер қатынастары саласы таңдалып алынды, дейді департамент басшысы. Қазіргі уақытта орган басшысының тапсырмасы бойынша қызмет толығымен қайта бағытталып, жұмысты бағалаудың индикаторлары түбегейлі өзгерді. Бұрынғыдай сандық көрсеткіште ұмтылудан толықтай бас тартылған болатын. Біздің негізгі мақсатымыз, негізгі міндеттеріміз ол қылмысты ашу болатын болса, лауазым тұлғаларды қылмыстық жауапкершілікке тарту болса, неғұрлым қылмыстық саны көп, неғұрлым қылмыстық лауазым тұлғаларды қылмыстық жауапкершілікке тартып, соғырлым біздің көрсеткіштеріміз жақсы болып саналатын. Қазіргі уақытта біздің агенттік басшысының нұсқамасын сәйкес біздің жұмысымыздың бағыты өзгеріп, қазіргі уақытта сол лауазым тұлғаларға жұмыс жасауға мүмкіндік бермеу қылмыс жасаудың жолын алу болып табылады қазіргі уақытта. Егер мысал келтіретін болсақ, Қызылорда облысында жұмыс жасаған уақытта бас экологты біздер қылмыстық жауапкершілікке тартқан болсақ, оның орнына тағайындалған бас экологты жарты жылдан кейін тағы да сол пара алу үстінде ұсталған болатынбыз. Сол уақытта біздің бұл көрсеткіш оң нәтиже, оң көрсеткіш болып саналатын болса, қазіргі уақытта ол біз үшін теріс көрсеткіш. Себебі біз бірінші ұстаудан кейін, бірінші қылмысты әшкерелегеннен кейін, біз одан кейін оның алдын алу, ол криминалдық схеманы жоққа шығарған жоқпыз. Сол себептен біз үшін ол қылмысты қайтадан жасау лауазым тұлғамен біз үшін теріс көрсеткіш болып табылады. Енді сол сандық көрсеткіштерге келетін болсақ, соңғы 5-6 жылдықта Шымкент департаменті ол антилидерлер болып табылады. Себебі ең көп қылмыстық жауапкершілікке тартылған лауазым тұлғалар саны ең көп болып табылады. Қылмыстық істердің тіркелген сандары ең көп Шымкент департаментіне келіп отыр. Сол себептен біздер енді лауазым тұлғаларды жауапкершілікке тартып жатырмыз, қылмыстық істерді тіркеп жатырмыз, бірақ одан біздің өңірімізде сыбайлас жемқорлық азайып жатқан жоқ. Сол себептен біздің департаменттің, біздің ұжымның негізгі мақсатымыз ол сыбайлас жемқорлық жасауға жол бермеу. Лауазым тұлғалардың өзінің ойы болса да, олардың жасайтын мүмкіндіктер болмау керек. Сол себептен қазіргі уақытта біздер сол бағытта жұмыс жасап жатырмыз. Сыбайлас жемқорлық тәуекелдерінің картасы жасалған болатын. Ол карта қалай жасалады? Ол проблемалық салалар кездейсоқ енгізілмеген. Ол картаға әрбір бағыт азаматтар мен бизнестің шағымдарын, мониторингтің нәтижесін, талдау мен тергеу практикасының қорытындыларын негізге ала отырып, сол картаны Шымкент өңірі бойынша картасы істелген. Сол карта біздің нұсқаулығымыз болып табылады, біздің бағдарымыз болып табылады біздің жұмыста. Ең негізгі біздің қазіргі 8 бағыт бар, осы картада өздеріңіз слайдта көріп отырсыңдар. Ең бірінші мен бастағаным, тағайындалғаннан бері бастағаным ол білім жүйесі, білім саласы. Себебі ең көп шағымдар Facebook парақшасында жазба түрде шағымдар және менің жеке қабылдауымда болатын азаматтардың келген шағымдары именно осы білім саласына айтып отырады. Бизнеске жол проектісі қазіргі уақытта ең біздің негізгі бастамамыз ол бизнесті өңірдегі кіші және орта бизнестің айналысатын кәсіпкерлерге қолдау көрсету, заңды түрде қолдау көрсету. Олжас Абайұлы атап өткендей, біз кәсіпкерлердің алдында тұрған нақты мәселелермен шешумен алысатын орган боламыз. 3 жыл ішінде білім басқармасының лауазымды тұлғалары жекеменшік балабақшалардың қызметіне 1564 мониторинг жүргізді. Мемлекет басшысы осы мәселеге ерекше тоқталды. Ол жекеменшік балабақшалардың қызметіне белгілі бір тараптар қол қою керек, бірақ дұрыс емес тексеріс жүргізіп, олардың жұмысына араласпау керек деп айтып өткен болатын. Ағырке Құдайбергенқызы, Жансерік Сұлтанбек, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.